Шағын кәсіпті дамытып, өндіріске озық әдісті енгізу үшін бизнестің жол картасы бағдарламасы мен аға сарапшы жобасы жүзеге асуда. Бұл ақтөбеліктер үшін даму кәсіпкерлікті қолдау қоры ұсынған тиімді әрі оңтайлы жоба. Кәсіпкерлер сұрауымен Ақтөбеге Канададан 40 жылдық тәжірибесі бар механик маман келді. Джина Симеони техникалық қызмет көрсету орталығында бизнесті кеңейту жолдарын көрсетуде. Шетелдік және жеңіл және жүк көліктерін жөндеу техникалық көмек көрсетудің жедел сапалы жолын үйретуде. Бастысы ақтөбеліктер кәсіпті дамытып, мамандарды үйретудің жаңа тәсілін меңгеруде. Тілі бөлек болса да, әріптестер 10 күн өзара тәжірибе алмасып, ортақ істі бірлесе атқаруды. Қазақстан мен Канададағы бұл бизнестің қатты айырмашылығы жоқ. Мұнда да озық құрылғылар орнатылып, жоғары деңгейде қызмет көрсетеді. Тек мұнда жұмысшыларды қабылдағанда талап өзгеше. Арнайы үйрететін оқу орталығы жоқ. Сондықтан жұмысшылар істі бірден алып кету үшін уақыт керек. Бұл қиын емес. Мен Қазақстанға 2 жыл келіп отырмын. Қостанайда болдым. Мұндағы кәсіпкерлерге көмегім тегеніне қуанамын. Осы саланы жете меңгерген маман болғандықтан көмегімді көрсетуге дайынмын.